Бүгін Қытайда туған туысымыз қамауда отыр деген бір топ азамат Алматыдағы сыртқы істер министрлігі өкілдігінің алдына жиналды. Сыртқы істер министрі Қайрат Абдрахмановқа ашхат жазды. Сыртқы істер министрлігінің Алматыдағы өкілі жиналғандарды қабылдап, кімнің туысы қайда қамалғанын жөнінде арыз жаздырып алды. Бізге ресми түрде мәлімет түссе, біз міндетті түрде жаңағы әріптестерімізбен көтереміз. Ағайындарымыздың құқықтарын таптап, талай қиын қыстау жағдайлар бастарына кешіп жатыр да. Онда ағайындарымыз шырылдап жатыр. Менің айтарым осындай киелі жиында ағайындар, анжақты қазіргі заманда шырылдап жатқан ағайындарды еске алып қойсақ, аға осы десте де болса. Қазақтарға жасап жатқан қиянат деген менің құлағыма келген жоқ. Бар болатын болса, елшілік арқылы біліп, сыртқы істер министрі арқылы оған біз тиісті көңіл аударатын боламыз.